Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің заң факультеті, азаматтық еңбек және экологиялық құқық кафедрасы, білім беру бағдарламасы үш бағыт бойынша бакалавр, магистратура, докторантура бағыты бойынша әзірлейді. Білім беру бағдарламасы азаматтық құқық және азаматтық сот ісін жүргізу. Білім беру бағдарламасының мақсаты заманауи ақпараттық технологияларды пайдалана отырып, азаматтық құқықтық салада туындайтын азаматтар мен ұйымдардың заңды мүдделерін қорғау мәселелерін шешу үшін білімі, дағдылары, қабілеті бар заң бакалаврын дайындай. Маманның лауазымды тізімдері заңгер, сот, адвокат, нотариус, төреші, медиатор, сот орындаушы, заңгер көмекшісі мемлекеттік органдарда заңгер қызметін жасайды. Кәсіби қызмет саласы құқықтық құжаттарды әзірлеу, құқықтық актілерді әзірлеуге қатысады, азаматтық, қылмыстық, әкімшілік сот ісін жүргізуге қатысады, құқықтық кеңес береді, жеке және заңды тұлғалардың мүдделері бойынша өкілдік ете алады. Магистратура бойынша білім беру бағдарламасының мақсаты азаматтық құқық, азаматтық процесс саласындағы ғылыми зерттеу, оқытушылық қызметтерді жүзеге асыруға қабілетті құқық магистрын дайындау. Маманның лауазымдар тізімі оқытушы, ғылыми зерттеу ұйымдардың ғылыми қызметкер, адвокат, нотариус, сот орындаушы, коммерциялық және коммерциялық емес ұйымдарда заңгер қызметін жасай алады. Кәсіби қызмет саласы құқықтық актілерді әзірлеу, азаматтық қылмыстық әкімшілік сот ісін жүргізу, құқықтық кеңес беру, жеке және заңды тұлғалардың мүдделері бойынша өкілдік, ғылыми зерттеу қызметін және оқытушылық қызметті атқара алады. Докторантура бойынша білім беру бағдарламасын дайындайды. Білім беру бағдарламасының атауы азаматтық құқық және азаматтық процесс. Білім беру бағдарламасының мақсаты заңтану саласында жаңа білімді қалыптастыруға қабілетті, қажетті ғылыми кадрларды дайындау. Маманның лауазымды тізімі оқытушы, ғылыми зерттеу ұйымдардың ғылыми қызметкер, коммерциялық және коммерциялық емес ұйымдарды заңгер, құқық қорғау органдарының қызметкері, сот, прокуратура, адвокатура, нотариус, басқа мемлекеттік қызметші бола алады. Кәсіби қызмет саласы мемлекеттік басқару органдарында, құқық қорғау органдарында, әділет жүйесінде, сот органдары жүйесінде, ішкі істер органдарында, коммерциялық және коммерциялық емес ұйымдарда білім беру, ғылыми зерттеу және әдіснамалық қызмет жасай алады.